ПТР тестілеу жоқ жолаушыларды тасыған әуе компанияларына 4,5 миллион теңгеге дейін айыппұл салынады. Бұл туралы көліктегі бас мемлекеттік санитар Садуақас Байғабылов мәлімдеді. Жалпы соңғы 3 аптада шетелден ұшып келген 39 жолаушыдан коронавирус анықталған. Тікелей байланыста тұрған әріптесім Асима Нұрбайқызынан толығырақ сұрап білсек, Асима, қайырлы кеш. Ал ПТР анықтамасы жоқ жолаушыларға қандай шара қолданылады? Рахмет, Шерхан, бүгін түнде шетелден келген 42 жолаушыда ПТР-тест болмаған. Бір қызығы, олардың барлығы демалу үшін шыққан, дегенмен енді бұл азаматтарға коронавирусқа қарсы сынама тегін жасалады. Тестілеу нәтижесі шыққанша карантинге жатқызылады. Барлығы жергілікті органдардың есебінен жүргізілмек. Қазақстан азаматтары өз отандарына келуіне құқығы бар, ПТР-тестін анықтамасыз келуіне. Шетелден келетін кездерінде осындай ПТР-тестін анықтамасын алып келсе деп айтамыз, оларға осындай жұмыстар жүргіземіз. Бірақ бұл қазақстандықтарға ғана қатысты, ал ПТР анықтамасы жоқ шетелдіктер ел аумағына кіргізілмейді. Үш аптада осындай 31 шетелдік депортацияланды. Ал анықтамасы жоқ шетелдің азаматын бортқа кіргізген әуе компаниялары жазаланады. 4,5 миллион теңгеге айыппұл арқалауы мүмкін. Егер де санитарлық эпидемиологиялық талаптарды орындамаған авиакомпаниялар болатын болса, оларға әкімшілік құқық бұзушылық кодексіне бойынша айыппұл салынатын болады. Ол үлкен кәсіпорын болғандықтан олардың 1600 МРП-ні құрайды. Сонымен қатар, бұдан былай жиындар мен отырысқа қатысатындардың бәрінде ПТР-тестінің нәтижесі болуы тиіс. Бұл індеттің таралмауы үшін талап етіліп отыр. Мендегі ақпарат осы, Шерхан. Рахмет, Айсима, біз жалғастырамыз.